Оралдағы нөмірі 16-шы мектеп ұстаздарының үй тапсырмасы ата-аналарға да, олардың 3-ші сыныпта оқитын балаларына да түсініксіз күйінде қалып отыр. Даудың басы мұғалімнің оқушыларға Сенелла Петрова деген ресейлік жазушының Ханзада мен Ханшайым және Сері туралы ертегісін оқып келуді тапсырғаннан басталған. Оның қысқаша мазмұны король отбасындағы ақылды сұлу қызға көрші елдің ханзадасы мен сері жігіт ғашық болады. Бірақ бұл екі жігіт дос болғандықтан екеуі де ханшаға үйленуден бас тартады. Ал ханшайым өзге кейіпкерге тұрмысқа шығады да, екі жігіт яғни сері ханзадамен бірге тұру үшін оның сарайына көшіп барады. Қазір осы ертегі мазмұнының мектеп оқушыларына қаншалықты тәрбие беретін сарапшы мамандар анықтауға кірісті. Ал ұстаздардың айтуынша, бұл ертегі 3-ші сынып оқушыларына мектептен тыс оқу үшін ұсынылған шығармалардың бірі. Айта кету керек, аталған ертегіні 3-ші сынып бүлдіршіндерінің тақырыптық жоспарына қосуды қалалық білім беру бөлімі ұсынған. Изучение этого предмета у нас идет по календарю. Бұл пән біздің мектепте шығармашыл ұстаздар тобының ұсынуымен күндізбелік тақырыптық жоспарға сай өтуде. Осы жоспарға Петрованың Ханшайым мен Ханзада және Сері туралы шығармасы денгізілген. Әрине, оның мән мағынасы үлген сұрақ туындатады, сондықтан мен оны оқытуды жөн деп санамаймын. Бірақ мұғалім бұл жерде күндізбелік жоспарды басшылыққа алған.